Армысыздар ағайын, бүгін сәуір айының 23-ші, 2020 жыл. Бүгін түстен кейін сағат 4 мөлшерінде нағыз Атажұрт еріктілерінің ескі мүшесі ұлтжанды азамат Тілек Ниязбекұлын Алматы қалалық медиа аудандық полициясы үйінен алып кетіп барып тергеген. Сонымен бірге түске дейін, бүгін түске дейін біздің тағы бір мүшеміз Қалман Қосжігітті де апарып тергеген. Бірақ Қалман Қосжігіт не нағыз Атажұрт еріктілерінің кезіген мүшесіне не болмаса адвокатына хабарласып үлгермеген. Енді осы орайда мен осы нағыз Атажұрт еріктілерінің кезіген мүшесіне айтқым келгені, егер де қай қайсыңды да қандай себеппен болса да полиция шақырып жататын болса, тергеуге шақыратын болса, олардан тергеуге шақыру қағазын талап етіңіздер. Және соны егер әкелмеген болса, қайта барып сол қағазды алып келуін талап етіңіздер. Егер де күшпенен не болмаса қағаз әкелгеннен кейін сіздерді алып кетіп бара жататын болса, маған не болмаса нағыз Атажұрт еріктілерінің кезіген мүшесіне хабарласыңыздар. Сонымен бірге сөзсіз түрде өздеріңіздің адвокаттарыңызға хабарласыңыздар. Барлықтарыңыз білесіздер, нағыз Атажұрт еріктілерінің қазіргі адвокаты бүкіл мемлекетке танымал тәжірибелі адвокат Шымқуат Байжан Мырза. Сіздер бұны білесіздер. Қандай болған жағдайда да осы Шымқуат Байжан Мырзаға сөзсіз хабарласыңыздар. Ал ол кісі бармаған жағдайда сіздер полицияның ешқандай сұрағына жауап бермеңіздер. Бұл адвокатсыз жауап бермейтін, бұл біздің заңымызда белгіленген. Осы құқықтарыңыздан пайдаланыңыздар. Сондықтан тағы да айтарым, кез келген жағдайға, кез келген себеппенен полиция немесе басқа органдар шақыратын болса, сөзсіз адвокатпен бірге барыңыздар. Соны сіздерге тағы бір естеріңізге сала отырып, осы үндеуді жасаған нағыз Атажұрт еріктілерінің жетекшісі Бекзат Мақсұтханұлы.